Vamos. Бірден студиямызға Лейланы шақырамыз. Лейла, келіңіз. Рамазан? Я? Бүгін Хамрақұлдың да жұбы. Біздің Лейла да өте әдемі болып келдіңіздер. Тамаша. Қалайсыз, Лейла? Мейрам құтты болсын. Рахмет, бірге болсын. Рахмет, бірге. Және айтқым келінет осы бүгінгі күн пайдалана отырып. Өзімнің анама, әпкеме, жақын туысқандарымна қобалжытырам. Иә. Барша қыз келіншектерді осы 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтаймын. Бақыт тілеймін барлықтарыңызға. Жанна ханым, мен де осы сәтті пайдаланып, барша аруларды 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен құттықтап, әрқашан толысқан айдай ажарланып, күлімдеген күндей нұрланып жүре беріңіздер. Анашым, сізді де құттықтаймын, қарындасым, және де Арыс қаласындағы апама жалынды сәлем. Бұйырса, жолығып қалармыз. Бұйырса. Және Лейла, Рамазан, сіздерге дайындаған біздің тосын сыйымыз бар. Ол үшін екеуіңізді де мына жерге, ортаға шақырсам. Иә? Иә? Ал. Келіңіздер, келіңіздер. Құрметті көрермен, ол тосын сыйды сіздер де көре аласыздар. Экранға назар аударсаңыздар. Бұл әлемде маған махаббаттың, сезімнің барын жүрегіме жеткізген жер Астана. 2017 жыл. Сен де, мен де ерікті едік. Айналамдағы қыз біткеннің барлығы маған ғашық екеніне іштей сенімді едім. Бірақ сенің мені көзге ілмейтіндігің ішімді күйдіретін. Бақылап жүрдім, бағамдап жүрдім. Сенің қылығыңа ғашық болдым. Басым айналды, көзім байланды. 1-2 ай дос болып жүріп, сезімімді білдірдім. Естен кетпес көп күндер өтті. Арамызда бір ғана мәселе, ол қызғаныш. Менің жұмысыма қарсылығың, менің саған деген орынсыз қызғанышым. Бір қосылдық, бір айрылыстық. Жаңа өмір бастауға жобаға қайта келдім. Сенің орныңды басатын жан іздедім. Оңайға соқпады. Кенеттен бір сәт, бір ғана сәт. Менің жүрегімнің иесі өзің екенін ұғындырды. Алда болашақ, сан арман, тағдыр талаптары, махаббат айдыны. Сол айдында жанымда тек сенің болғаныңды қалаймын, Лейла. Лейла, маған тұрмысқа шығасың ба? Лейла? Сіздің жауабыңыз, Лейла. Өмірімнің соңына дейін сенімен бірге болғым келеді. Және де сені әрқашан қолымда аялап, Алла ханымда ұстап жүрге уәде берем. Маған тұрмысқа шығасың ба? Вау. Лейла, сіздің жауабыңыз? Falling in love.
take my whole life to. For I can't help falling in love with you. Жауап алды, ал бізде жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз, құрметті көрермен. Жарнамадан керемет сүйінші хабармен жаңалықпен оралдық. Жарнамаға дейін Рамазан, Лейла, менің өмірлік жарым болуға дайынсың ба, маған тұрмысқа шығасың ба деген өмірдегі ең маңызды сұрақты қойды, және оған қанағаттанатындай иә деген жауапты алды. Бұйырса бізде үшінші той. Құтты болсын, Абылай. Абылай, Рамазан үшін уайымдап гүлшоқтарын шығаруды ұмытып кеткен екен. Және де бүгін 8 наурыз халықаралық әйелдер күні ғой. Сені де құттықтаймын. Мен де. Сен де қуанып тұрмын енді. Рамазан шынымен де бүгінгі күнге ерекше дайындалды, қатты қобалжыды. Лейла, жұмадан басталды ғой деймін, бізде дайындық негізінде. Ананы іздейміз, мынаны былай істейік, слайд-шоумен жасайық, үстінен сенің дауысын монолог ретінде жүрсін деп түрлі дүниелерді ойластырдық. Рамазан, жоқ, мен мына жерде от жандырам деді. От енді студиямызда болмайды, өзіміздің қауіпсіздігімізге байланысты. Сондықтан осындай дүниемен тоқталдық, сізге барлығы ұнады деп ойлаймын. Қатысушыларымызға ұнады, енді сіздің әсеріңіз. Маған қатты ұнады. Ұнады ғой. Рамазанның қобалжығаны соншалықты, жүзіктің қорапшасында сынырып тастаған екен өзінің уайымынан. Сондықтан біздің жігітіміз үшін өте қуаныштымыз, ризамыз. Кәдімгідей өзіміз бір бауырымыз, ініміз сөз салғандай қуанып жатырмыз. Жайғасыңыздар, Рамазан қобалжыма, барлығы жақсы. Бір көргеннен сүйіп қалу. Ал, Ержан, сол рас болса, белгіңізді көрсетіп жіберсеңіз. Құлықсыз. Эфирдің басында бір жігіт Шымкентке тойға автобус жалдаймын деген еді. Султан Бент екеміз алдында отырамыз. Жүргізушімен бірге. Сондықтан, Ержан, бүгіннен бастап іздей берсеңіз болатын сияқты. Жа, еші күтіп алам, өзім күтем деді ғой. Иә, сөйтіп айтты. Біз барып тұрмыз, Ержан. Айтпайсың ба, иә? Бүгін салам деп айтпайсың ба, сәл ойланып қаласың дедім. Бір автобус. Иә, иә, бұйырса, Диан ханым, керемет болып, мен жұп болу деп ойлап қалдым да. Барлығы сөйтіп ойладың. Сөйтсем, үйленуге, мынадан кейін мен де үйленуге деген желанием ашылып кетті, қазір басшасып кетті. Ержан, автобус Арысқа дейін болу керек. Шымкенттен шыққанмай ке? Алматы Арыс деген жол. Жоқ, Шымкентке дейін деп кеткен жоқпыз ғой. Жоқ. Чуть-чуть біз қосып жібереміз жетпей қалған жерін. А, сөйтсеңдер болады. Шымкентке дейін мен өзім. Ары қарай. Ары қарай білмеймін. Жаяу. Жаяу ал сияқты Арыс. Айтып кетсем болады ма? Айтып кетші. Бүгін таңертең негізінде жұмадан бері қатты қобалжып жүрмін. Даже ана запись жазған кезде тірілдеп оқыдым, даже қазірдің өзінде қобалжып тұрмын. Және де үйде отырған, даже менен қатты уайымдап отқан адамдар бар. Ол әкем, анам, сіздерге рахмет. Кеше жүзікті бірге жүріп іздеп, осы жүзікті таңдап берген әкеме, анама мың алғыс. Құдай қаласа бәрі жақсы болады, Құдай қаласа той болады. Сіздердің үміттеріңізді әрқашан ақтаймын. Сіздерге мың алғыс. Тамаша. Рамазан, енді келесі сұрағым саған, ол бір орынды сұрақ деп ойлаймын. Осы жолы сен бір асығыстық танытқандай көрініп жатырсың, иә? Сырт көзге бірден бір сенімділік қалай пайда болды? Әлде Лейланы тағы да жоғалтып алудан қорықтың ба? Шынымды айтсам, соңғы кездері бәрі өзгердім деп жатыр ғой. Өзіме қараймын. Андай өзгеріс, өзгерген сияқтымын өзімше. Және де қайтадан қараймын, кейбір кезде болып қалады да моменттер. Достарыммен шығамын, қыздар болады енді съемкада, и мен ойлаймын да, мен қайтадан сол нәрсені бассам қазір, мен бүкіл халықтың алдында енді
қалайтысын болады, уәдеден бұрын жоғалтып алама деп қорқтым. Қайтадан сол, сол жерге қадам басама деп қорқып, және де үйленуге асығыс деп ойламайым. Негізі жұп емес, сразу үйленуге ұсыныс жасадым. Мен қобалжып кеттім ғой. Ешқандай асығыс деп ойламайым. Дәл просто жоғалтып алама деп қорқтым шынымен. Тамаша, тамаша. Өте қуаныштымыз. Лейла, шынымды айтсам, сол бір сөз экранда шыққан кезде, Рамазан оны қайталаған сәтте, сіз бір ұзақ ойланып қалдыңыз. Мен қорқып кеттім, мәс саған қазір ойланамын деп айтса, әлде басқа жауап болып қалса, не істейміз деп, шынымен де шынымен қорқып кеттім. Мен болатқан переварить өлгерем оятырды. Не болатыр, бірінші шықтым, уже ана жақтан көріп тұрым, нелерді, андай, еті, ана, пеналарды, бұшын дайындап тұрды. Я такая, ё-май, қазір не болайын деп атыр, деп жоқ қорқ кет, еті тұрмысқа шығасым деген деп, вообще шок болдым ғой. Тұрып қалдым кішкене, бірақ одан кейін Рамазанға қарадым, көздеріне қарадым сразу. Мен сені сүйем деген сөзді көздер қосты. Одан кейін сендім. Мен де өмірлік жарымды Рамазан секілді елестеткен болатын. Тамаша. Өте қуаныштымыз. Ал енді қатысушыларымызға кезек берейік. Барлығы бақылап отырған шақта енді жарнамада айтып жатыр ғой. Мәс саған осыдан кейін бізде үйленгіміз келіп кетті. Үйлену керек шұғыл түрде деген арыстан да бар еді. Иә, оның ішінде мен де бармын. Сырттан қарап тұрсаң прямо андай жүрегің елжіреп, көзіңе прямо андай жас келеді. Шыны керекші, бізде үйленгіміз келіп кетті. Енді бірінші жыл айтын хама ғой, енді өздеріңіз білесіздер ғой. Бірақ енді біз ұстадық қой, бірақ андай көрініс, қайталанбас көрініс, керемет көрініс, тарихта қалатын көрініс болды. Ғұмырларың ұзақ болсын, бақытты болыңдар, бір-бірлеріңді аялап, арқашанда жақсы көріп, қадірлеп жүріңдер. Жалпы Лейла саған әйел махаббатын тілеймін. Дұрыс қой енді? Әйел бақытын тілеймін, саған еркек бақытын тілеймін өшім. Рахмет, рахмет. Рахмет, Арыстан енді. Арыстан да қобалжып жатыр. Роза ханым, өткен жолы ең басында сіз көзіңізге жас алған едіңіз. Мен бекер жылап қалмайын, міндетті түрде бірге болыңыздар деп, сол бір көз жасы ақталды деп ойлайм. Иә, Диана ханым, Лейла, мерекеңізбен біріншіден, және менің Рамазан балам сияқты ғой. Сол кездегі Диана ханымның әлде де жаңа да ойыма түсіріп отырмын. Қалай сізді іздеп тауып ұшыра келгеніне мыңда бір алғыс. Бір семьяның басын қосып бақытты қылып жатсыз, Диана ханым. Және де бүгінгі операторлар, осындай керемет сказочный бір вечер болды ғой. Қарды жауып жатыр, екі құшақ, Сұлтан Бенттің өлеңі, ол бір ертегі ғой, жоқ, ешқай жерде болмайды. Тек қана қосылайық жобасында осындай мүмкіндіктер бар деп санаймын. Операторлар, осы жерде бәрі жүрген менеджерлерге мыңда бір рахмет. Осындай махаббат алаңын елге сыйлап отырғандарыңызға бақытты болыңыздар. Рахмет, көз жасым тек төгілген жоқ, сіздердің жолдарыңа бриллиант болып шашылды деп сенемін. Рахмет, рахмет. Роза ханымға, балаларының және немерелеріне. Вау! Дүп түскен екен сізден, Роза ханым. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды. Ақтөре? Дорогая мамочка дейді. Самын тен ол қиыны кен. Дорогая мамочка, самым теплым и долгожданным весенним праздником тебя. Ты наше солнце, которое освещает нас своим светом и согревает нас своим теплом и любовью. Оставайся всегда такой любимой звездой. С любовью, дочери и внуки. Дети и внуки, деп жазған. Рахмет ұлдарыма, қызыма. Немерелеріме, барлықтарыңа мыңда бір рахмет. Осындай жерде жүрген поддержкасы басыңдар. Мерекелерім, келіндерім, Сәулешім, Айжан, Сабинам, сіздерді мереке құтты болсын, бақытты болыңыздар. Я вас люблю очень. Рахмет, Роза ханым.
Балаларыңызға мың алғыс осындай бір күнде елеп ескеріп, анасын ұмытпай, кереметтей гүл шоқтарымен, жылы сөздерімен қуантып жатқанына. Енді Рамазан, Ержан, жарнама, эфир, менде қобалшып кетейін деп тұрмын ғой. Эфир басында айтып қалды, арыста, той деген сияқты. Енді бізге нақтысын айтсаңыздар, енді әлде сіздерге бір отырып сөйлесу қажет пе, ақылдасу керек пе ата-анамен? Бізге сөйлесу керек. Екі жақтың ата-анасын қашан таныстырасың? Осы демалыста, суббота воскресенье жолықтырсам ба деймін. Яғни тәтті шай дейді ғой. Иә. Сол тәтті шай осы суббота воскресенье болады. Сол кезде келесі аптада басында мен сіздерге точно айтамын. Нақтысын айтамын, осы күн болады. Тамаша. Бұйырса, бізде үшінші той, 12 наурыз ұл болсын мен абылай. Және алдағы уақытта, бәлкім сәуір айында, бізде Рамазан мен Лейланың тойы. Енді шынымен де түсініп жатырмыз, осының барлығы бекер емес. Рамазанның сонша уайымдап сізді іздегені, біздің сізді көндіргеніміз, барлығы ақталып жатыр. Лейла, сізге де рахмет. Енді біздің жігітіміз өте жақсы. Рамазан өте ақылды жігіттердің бірі, оны 2 жыл танығаннан кейін сенімді түрде айта аламын. Сондықтан мүлдем уайымдамаңыз, күмән болмасын. Және өзіңіз де айтып жатырсыз ғой, көзінен мен сені сүйем деген сөзді оқыдым деп. Сондықтан сіздерде барлығы жақсы болатынына біз кәміл сенеміз. Құрметті көрермен, бүгінгі күн барлығымыз үшін өте ерекше болды. Тағы да бір мәрте ақ жаулықты аналарды, әпкелерімізді, әжелерімізді шын жүректен құттықтаймыз. Бүгінгі күн тарихта қалмақ. Рамазан мен Лейла, Еуразия бірінші арнасы, қосылайық жобасы, жастар қосыла берсін, шын махаббат жасай берсін. Ал ертең бізде Нұрболат пен Айгүл жұбы қонақта. Сіздерге көп-көп рахмет, бізбен бірге болғандарыңызға.